14 жаска толган балаларга арналган. Assalamu alaikum ardakta ağayın, kadirmende körermen, özleriñizbin jeksenbinin keşinde 11-nji studiyanın törinde kayta kavuşup otırmız. Aldağı minuttarda, aldağı 40 minut kölemde özleriñizbin apta bederindegi aytulu okuygalarda birge saraptaytın bolamız. Endişe habarımızdı bastayık. Maksat, hoş geldin deyip aytayım masağan. Әрине. Енді таке осы жерде сөзіңізді бөлейін. Иә. Осы кеше бағдарлама сараптап қарағанда, тек Қызылорда емес, Түркістан әсіресе батыс облысы, батыс Қазақстан облысы өте жақсы тамашалайды екен. Сондықтан бір дебютіме құттықтап қойсаңыз болады. Иә, құтты болсын. Енді жаңалықтарға көшсек, менде бір әлемнен екі жаңалық бар. Әлемнен сәлем айдарман. Бірінші, бүкіл әлемдік банк келесі осы 2002 жылы бүкіл елдегі өсімнің 4-2% төмендейтін айтқан. Енді жалпы әлем бойынша. А оның ішінде Қазақстан келетін болса, Қазақстанның ішкі өнімі 2%-ға өседі деді. Болжам ғой енді ол. Енді оның әсері ол мысалы соғыс болып атқан, одан қатар Қытайдағы локдаундар, түрлі-түрлі салалар экономикаға әсер етіп отыр. Енді біз экономикамызды міндетті түрде теңгенің долларға шаққанымен есептейміз ғой. Бірақ дегенмен де доллар белгілі бір межеге кеп тұрақтайды теңгеге келген кезде дейді да. Мысалға мәселен Ресей мен Украинаны салыстыратын болса, Украинада 45-9%-ға төмендейді ішкі өнім, ал Ресейде 23-2%-ға төмендейді екен. Бір қуанатын нәрсесі Қазақстанда 2%-ға өседі екен былтырға қарағанда. Сондай бір жаңалық бар. Негізі ана Тұрсынбек қауатын сөз бар еді ғой. Сол долларға неғып тесе береміз деген секілді, өссе өзіміз кете берсін, біздің теңгеміз орай деген секілді. Енді ол ана біз бірер бағдарлама бұрын сол мәселен экономист қонақпен сөйлескенбіз, өткені бүкіл әлемдегі ақша есептеу мүмкіндігі мен ақша есеп айырысымен мұнайды әбден долларға байлап қойған ғой. Сондықтан бүкіл экономикаға сәйкес доллар ол қалай айтсам екен, не сияқты ғой, гаранттық валюта сияқты ғой. Гаранттық валюта секілді, өткені ақшта да мұнай шығады. Сосын ақшада мұнай шыққаннан кейін үлкен көлемде мұнайды экспорттап, импорттап жатқаннан кейін сол бүкіл экономиканы алып долларға байлап қойған ғой кезінде. Содан бері қалып қойған сонымен. Негізі осы жақында ғана мақала оқыдым, әлем неге доллар ұстайды деген. Енді бұл жерде барлығы келгенде осы шикізатқа кеп тұрады екен да көзің. Енді бізде де бар ғой деймін, неге біздің осы теңгеміз сөйтіп байлап қоймасқа, осы бүкіл әлем болмаса да осы СНГ-нің арасында, ТМД елдерінің арасында. Енді бұл жерде валютаның жасына қарайды ғой. Былайша келгенде доллар қазіргі таңда ең үлкен валюта болып есептеледі әлемдегі. Тәуелсіздік алғалы бері 19-шы ғасырдан бастап долларды пайдаланып келе жатыр. Сонымен қатар доллардың белгілі бір деңгейде шығатын өлшемі бар. Сосын қалай айтсам екен, бір не ғой, сапасы бір бокстағы Майк Тайсон сияқты ғой. Әлі күнге, бірақ ол бокста жоқ, бірақ әлі күнге дейін ол легенда ше, болмаса Мұхаммед Али ма ше, сондай секілді. Бізге де бір сондай бір, бізге де белгілі бір уақыт керек секілді, кейін бір теңге белгілі бір аренаға шығып, менің мұндай тарихым бар, мен мұнша былай жасай аламын деп. Сондықтан ол гарант ретінде жүргеннен кейін солай қалады біраз уақытқа дейін, кейін бір басқа валюта шығып оны ысырмаса. Енді екінші жаңалық, енді ол бір туристік бағыттағы жаңалық деп айтсақ болады. Қытайда балмұздақтар шығыпты сол елдегі сарайлардың мүсінімен. Мәселен бір үлкен бір сарайдың кескінін алады да соны балмұздақ қып береді. Сол қазір әлеуметтік желі тренд болып отыр екен. Келген қонақтар сол сарайдың, сол сарайға ұқсас сарайды тауып, қасына суретке түсіп, ол бір өте бір қарап тұрсаңыз бір кішігірім бір балмұздақ секілді, бірақ кішкентай балмұздақтың өзі әлемдік трендке айналып кетті да, Қытайдың бір туристік бір әлеуетінің бір көрсеткіші ретінде. Оны да мысалы кейін белгілі бір уақыттан кейін басқа елдер пайдалануы мүмкін, бірақ сол трендті Қытай бастап кетті да. Сол балмұздақтың дәмін көруге бола адамдар Қытайға баруы мүмкін да, мына жерде мынадай балмұздақ бар екен деп, әлі ол нәрсе басқа елге кірмей тұрып ше. Ана неде Түркиядағы ана тамақ дайындайтын аспазшы секілді ғой. Иә. Ол да Түркияның бір бурак бар, сосын екіншіні ұмытып қалдым атын.
Ana bir tuzlu bir çevir. Bukul elde tuzlu kaldı. Bukul. Bakul. Hollywood yıldızları, futbolistler atışkan, barlığı son tamamen cep, son men sürütkitsip ol bir Türkiye'ye bar o kadar ülken sebep oldu da. Sonuçtan men oyumşa bizim elde de sonda bir individlerde bir kubrek trendke çıkarğan dur sekildi de. Yani on, sonu körüp adam Kazakstan'a gelu mümkünce. Sonda bir turizm damıtı ülken yol. Endi bulanşa gende şikzat belgili bir dengede şikzatı jok elder. Мысалы, белгілі бір деңгейде туризмді дамыту арқылы экономикасын күшейтіп отырды. Бізге де сол бір. Енді оны мемлекет басшысы да, президент те қайта-қайта айтып жатыр, бірақ оны белгілі бір деңгейде осы жерде болмаса әлеуетін дамытып атқан бір үлкен бір серпіліс көріп атқан жоқпыз да. Мысалы, біздің Қызылордада өзің білесің, үлкен екі аймақты айтады. Біреуі Байқоңыр ғарыш айлағы болса, екінші Қорқыт Ата кесенесін мемориалды. Екеуіне де адамдар біраз келеді, екеуі де жолдың бойында орналасқан, бірақ анда Байқоңырға Ресейдің территориясына жатқандықтан, яғни Ресей жалға алып жатқандықтан, ол жақта Ресейдің келісімі керек та, алдын ала оны келісіп жүреді. Қорқыт Ата кесенесі Батыс Еуропа, Батыс Қытай жолында тұр. Кез келген көлік немесе кез келген адам тоқтап тамаша ала алады. Енді біз енді туризм басқармасының мәліметі бойынша Батыс Еуропа, Батыс Қытай жолында күніне 7800-7900 машина өтеді екен. Көлігі бар, басқасылар бар. Басқасылар барлығы. Енді орташа есеппен. Соның 3000-4000 саяхат тоқтап, ана қарама-қарсы беттен кафелерден тамағын ішіп, музейге соғады екен. Енді ол да бір жақсы көрсеткіш деп ойлаймын. Енді бұл жерде ең басты бізде осы билік өкілдерінің туризмге деген бір көзқарасын өзгерту керек секілді. Ол ең басты кесенде тұр. Енді жалпы Сыр елі деген тарихы өте бай ғой, баратын жер өте көп. Осы енді білесіз ғой, қайырлы күн Қызылорда бағдарламасын тізгіндеймін. Ол жақта Қорқыт Ата атында осы университеттің студенттері келді, бір тамаша идея тапқан. Осы интернетсіз ақ, кәдімгідей интернеті жоқ телефонның өзінде осы Қызылордадағы барлық осы тарихи орындар бар, музейлер бар, барлығын бір жерге шоғырландырғанда соған кішігірім гид істеп қойған. Мысалы, мынадан кейін мынаған барсаңыз болады, мынаған барсаңыз болады, осындай жерде деген. Оған ешқандай интернеттің қажеті жоқ, бірақ ізінше бір туризм басқармасынан келіп сұхбат берді. Дегенмен де осы бір студенттер туралы айтуым, олар бір ешқандай хабар жоқ та. Неге іздемейді сондай деген секілді. Сол кезде барып ең бастысы осы туризмге жауапты кісілердің назарын осыған бір дұрыс бұра алса, кез келген нәрсе оң шешіледі деген ойдамын. Енді тәке, біздің елімізде де өткен апта бір тыптыныш болды деп айтуға келмес енді. Жаңалыққа толы болды ғой. Ең бір қазіргі таңда әлеуметтік желіде болсын, басқа жерде болсын, ең көп талқыланыватқан кешегі 7 жасар қыз ғой. Енді бұл жерде екі алабай талап тастаған дейді. Ең сорақысы сіңілін құтқарам деп барған қызды екі алабай талаған, ал иттің егесі қыздың емдомына деп 30,000 теңге берген ғой. Сонда бұл жерде біздің бір кішкентай бүлдіршініміздің сонда бағасын 30,000 теңгеге балап тұр ғой. Какой-то царапина деп енді орысша айтып өзінің пікірін берген, бірақ бұл білмеймін, адамзаттың қазір қай бағытта кетіп бара жатқан. Көшеде жүрген ғой ит, иә? Иә, ит көшеде жүрген. Жаңа ойнап жүрген қыздар, жаңа сіңілісін ит жаңа неғын ырылдап енді талағысы келген, құтқарам деп барғанда жаңа қыз енді өзім енді ер азамат болсам да ана суретті көріп жүрегім елжіреп кетті. Енді бұл жерде ше біздің халықтың үй жануарларын ұстау тәртібін білмеуінде. Сонымен қатар, мысалға көшеге шыққан кезде иттің міндетті түрде бетінде жаңағы беттерде болу керек деген сияқты ғой. Енді жаңағы тағып қою керек тістемеу үшін. Мысалға сосын бізде иттің мәселесі өте үлкен. Қаңғыбас иттер көп бізде. Қаңғыбас иттер көп. Сосын мысалы жаңағы үйдің егелері итті бос қоюға болмайды ғой, оны жауапқа тарту керек. Мәселен, кішкентай тістеп апты, одан да сорақсы болса не істейді мысалы? Аяғын етін жұлып алса не істейді? Болмаса бетіне бір оралмастай, бір қайтадан қалпына келместей бір зақым келтірсе не істейді? Осы ит сондай істеп тұр ғой. Иә, сол ғой енді. Соның барлығын бізде мысалға осыған сәйкесті бір бап бар ма жоқ па, оны бір біз әлеумет, ол жаңалық болады, әлеуметтік желіге шығады. Содан кейін барып, талқылағаннан кейін барып, құзыретті органдар әрекет жасайды. Сонда ол желіге шықпаса, оны халық талқылап, оны дұрыс емес екен айтпаса, сонда құзыретті органдар әрекет жасамау керек па? Мен соған кейде таңғаламын ше. Болып кеткеннен кейін барып халық шулайды, халық шулағаннан кейін барып әрекет жасайды. Одан кейін не керегі бар мысалға? Соны алдын алу шараларында бізде жұмыс істемейді. Мысалға ана кезінде бір кішкентай бала люкқа түсіп кетіп, жоғалып кетіп, Титов қыстағында. Содан кейін барып люктардың бетін жаба бастады.
Сонда міндетті түрде адам шығыны болу керек. Бірінші болу керек, сосын барып. Содан кейін барып әрекетке көшетші. О, алдын алу шаралары бізде қауіпсіздік ережелері қанмен жазылатын сияқты. Қауіпсіздік ережелері мысалға көп бір бас істейтін шамалы бір мекемелерде, елдерде қауіпсіздік ережелері қансыз-ақ жазылып қояды, соны іске келтіреді. Бізде барлық қауіпсіздік ережелері ол қанмен жазылады. Адам бақ біледі, а мына жерге жаяу жүргінші жолын сызу керек екен деген сияқты шешім қабылдайды. Сондықтан білмеймін мен. Бірақ қарағанда біздің билік өкілдері негізі дәлел болмаса сенбейтін сияқты ол нәрсеге. Постфактум жұмыс істейді та, дефакто емес. Енді осы жерде тағы сөзіңізге тұздық келтіре кетейін енді әке. Жақында индустрия және инфрақұрылымдық даму министрі батыс өңіріне өзі көлікпен барған ғой. Сөйтіп көлікпен жүріп, ана жолды көріп мен сұмдық шошыған болу керек. Жолдың сапасына өте көңіл толмай, тіпті осыған кінәлілерді түрмеге жабу керек деп пікір айтқан ғой. Дұрыс, дұрыс айтады. Енді ойлаймын да бұл өнер қырандарында айтады ғой, біз адам отырса көрінбей қалатын үлкен ойықтар бар жолдың шетінде деген сияқты. Мүмкін біздің қызылордаға да кеп бір жүргізіп көрген шығар. Бәлкім, бәлкім. Енді негізгі жолдарды бізде күшті жөндейді. Енді бізде ел арасында бір кішігірім әзіл бар. Әкім жүретін көшелерге су себеді, әкім жүретін көшелерді жөндейді дейді де, бірақ әкім жүре бермейтін көшелерге ондай қатты қарамайды деп. Сондықтан барлық көшеге бірдей қарау керек сияқты. Мысалы, мәселен, көлік ол жолды білмейді. Ол жерде ойық бар екенін білмейді. Ол жерде кішкентай бір ол асығып баратады болмаса, сол жолда белгіленген жылдамдықпен келе жатқан кезде ол сол ойыққа кіріп кетсе, немесе басқа да бір кішкене бір зақым болса, ол көлік апатына ұшыратуы мүмкін де. Опат болып қалады. Ол ана неден ойықтан қашам деп қарама қарсы машинаға соғып кетуі мүмкін. Сондықтан ол ойлаймыз, жолда ойық болса, онда көлік жай жүрсін дегенді келтіреді да. Бірақ шынына келгенде олай емес қой. Енді ол жол түзу болса, машина соған сеніп жүреді. Енді дұрыс айтып тұрған, өйткені ол адамның өмірі ғой. Жолдың ойық болуы, жолдың дұрыс болмауы ол адамның өмірі. Көптеген көлік апаттары сол жолдың дұрыс болмағанынан болады ғой. Кеше де осы Шымкент маңындағы үлкен трассада ма, кәдімгі жол көтеріліп кеткен ғой. Содан осы видеодан қараған өзінде 5 машина, 5 көлік бұзылып тұр. Астында соққанда сонымен май ағып кеткен деген секілді, біреуін баллон жарылып қалған. Енді білмеймін, осындай бір жауапсыздықтың кесірінен қаншама адам жолға қалып жатыр, қаншама адам шығынға ұшырап жатыр. Содан бөлек қазір Қазақстанда вейпқа тыйым салады деп жатыр ғой. Иә, біраз жастар қиналып қалатын болды ғой. Қазір мектеп оқушылары әсіресе. Иә, иә, иә. Мысалға, мынау үшінші мектеп бар ғой. Сосын орталық алаңдағы Қазақстанның құрметті азаматтары деген жазу бар, соның арты бос қой. Қазір 9 қабатты үй салынып жатыр. Сол екі ортада сол мектептің балдары бар. Біраз қасына біраз мектептің балдары бар, сол артына барып, сол темекі шегеді, вейп шегеді. Сонда ол жақта камера жоқ ғой деймін. Өйткені біраз сол жақ артына барып қараса, мысалға ше, үлкен бір сондай бір кәмелетке толмаған жастар сондай бір денсаулығына зиян келтіріп жатады қайта қайта. Ол жақта көріп тұрған камера жоқ, ол жақта барып жатқан учаскелік полицей жоқ, қадағалап жатқан ата-ана жоқ та. Иә, қадағалап жатқан ата-ана жоқ. Бостан бос, мысалы көріп қалған үлкен кісілер қуат ол жерде, бірақ ол қайттан келеді. Сондықтан бір біздің қаланың сол жеріне бір қатты бір не керек сияқты. Бірақ жаңа вебке оралатын болсақ, менің ойымша не нәрсені тыйым салса, сол нәрсенің саудасы көп болады деп ойлаймын. Өйткені кезінде ақшта құрғақ заң болды ғой. Сол кезде құрғақ заңға дейін сатылған алкогольді өнімдердің саны құрғақ заңның кезінен қарағанда әлдеқайда төмен дейді да. Сосын әлдеқайда қымбат болған, бірақ соның өзіне соған халық ұмтылғанша. Вебтерге әркім өз денсаулығына өзі жауапты. Ешкім міндеттеп әкеп темекіні бермейді. Ешкім енді мақұл темекілердің алтта бетіне андай аурасын деген жазу, бірақ одан темекі аз сатылып жатқан жоқ. Темекілердің бетін жауып қойды, бірақ одан аз темекі сатылып жатқан жоқ. А вейптерге рұқсат бермей қойса, білмеймін енді ол иә алып тастар дүкендерден, бірақ бәрібір тығып сатады ғой. Бірақ енді іздеп барады соны. Иә, іздеп барады соны. Бірақ енді заңның аты заң. Мен өзім ол нәрсеге қарсымын, өйткені ол бір химикалық заттардан жасалады да, ол таза бір ол бір табақ емес, ол бір не емес, ол химикалық заттар, ол 2-3 есе зиянды. Сосын ол бір сұйықтық болады оның ішінде, оны кеудесіне тартады, оның темекіден қарағанда смола көлемі, болмаса бір ішіндегі бір қара сұйықтық көлемі 10 есе 20 есе артық болады. Ол денсаулыққа
темекіден қарағанда әлдеқайда зиянды. Бірақ оны жастар қызық көреді. Өткен сатып алған кезде көп пайдаланатыны бар, қайттан орнағып пайдаланатыны бар, білмеймін енді. Не нәрсені біз айта берсек, не нәрсені біз тыйым сала берсек, сол нәрсе қайта жарнамасы көп болатын сияқты. Тағы айналайын дейтін сөз бар ғой. Осы дүрбелең басталмас бұрын осы шекарадан зат өткізу өте қиын болып қалды ғой. Сол кезде осы бір реттік темекілер бар еді шылымдар электронды. Солардың бағасы бір едәуір өсіп кетті. Кәдімгі екі есе, үш есе десек болады шығар, бірақ одан бір сол қымбаттағаннан көшеде оны бір тастап кеткен, болмаса оны тартпай жүрген бір жастардың азайғанын көрген жоқпын. Қаған қарағанда сіздің сөзіңіздің өте жаны бар. Жақында YouTube-та да бір үлкен осындай не жасады ғой, эксперимент десек болады шығар енді. Темекіні, сонан соң жаңағы бір реттік темекіні, содан кейін осы вейптарды ашып қарады. Енді темекі таза шөптен жасалып, енді өзінде зияны бар ғой енді. Дегенмен бұл химикаттан жасалатын болғаннан кейін, химиялық элементтерден құралатын болғаннан кейін, бұл әсіресе жүрекке бірден темекіге қарағанда әсері өте көп екен да. Соған қарағанда енді білмеймін, жастарға не істеу керек екен оны қою үшін. Ол бір кезең-кезеңмен болады да, бірақ қазір біз андайда сондай зиянды әдеттерді пайдаланып жүрген жастарды көп көріп жүргеннен кейін ойлаймыз, барлық жастар сондай деп. Мысалға бір кісі айтады да, жастар кітап оқымайды деп сөзім айтамын. Сіз кітапханаға қашан бардыңыз өзіңіз деп? Білмеймін, бір жылдай болып қалды дейді. Енді кітапханаға келсеңізші, сосын барып пікір айтсаңызшы деген сияқты ғой. Ол бір 5-6 адамның шегіп жүргеніне қарап, бірақ үлкен қалаларда бізден қарағанда көп есе ғой, көп қой, бірнеше есе көп. Сондықтан соны көріп бәлкім сондай шешімге келген шығар. Енді YouTube-та айтып қалдыңыз, сонымен әлеуметтік эксперимент жасаған ғой бір елдерде. Барғанда саламатсыз ба, осылай сіз өз еліңіз үшін неге дайынсыз деген ғой. Мен өз елім үшін өмірімді қиямын, мен өз елім үшін жанымды беремін деген әңгіме айтқан ғой. А жарайды, біз осындай бір қордан едік, әскерге адам жинап жүрек соғысқа, еліңізді қорғауға ат жөніңізді айтасыз ба десе, көбісі қашып кеткен ғой жаңағы, елім жанымды беремін, жерімді беремін деген сияқты. Сол секілді бізде ұрандатып сөйлегенді жақсы көреді, девиздап сөйлегенді жақсы көреді. Бізде жаңағыдай бір сөзге көп мән береді, әрекетке емес ше. Сондықтан енді көп жастарды, көп адамдарды сондай сөз мен әрекеті қатар жүрсе екен дейміз да, айтып қана қоймай жасауға бір ел болса. Әскер демекші, мына сөз айтайыншы енді. Жазбағам, тіпті қорғаныс министрі Руслан Жақсылықов былай деп пікір білдіріпті. Кешегі соңғы уақытта болып жатқан әскердегі оқиғалар байланысты. Бірінші кезекте неге жас сарбаздар өзіне қол жұмсағанын түсінуіміз керек, бұған армия ғана кінәлі емес. Әрине олардың әскерге келгені өміріне деген жауапкершілік командирге жүктелетін түсінікті, бірақ адам азаматтық қоғамның пісіп жетіліп бізге өз проблемаларымен келіп отыр ғой дейді. Енді бұл жерде берген пікірдің өзі түсініксіз, бірақ енді айтқысы келіп отырғаны ол өздері келіп отыр ғой деген сияқты айтып тұр ғой. Бұған енді мен өзім жеке азаматтық пікірім, жуырда бір өте жас сарбаз 19 жастағы қайтыс болды ғой. Ол ата анасына жазған хатында мен осы өмірдегі жоқшылықтан, өмірдегі еш барлық қиыншылықтан түңіліп кеттім, бұған әскер ешқандай кінәлі емес деп. Енді бұлар да білмеймін ғой, сол бір кішкентай бір моментті пайдаланып өйстіп өздеріне жауап қалғысы келіп отыр ма? Әйтпесе қазір әскерге неге жастар барғысы келмейді, сол сұрақтан бастауымыз керек қой негізі. Біз әскерге барғысы келмейді, өйткені барып келгендер айтады бармай ақ қой деп. Иә, дәл өзі. Мысалы барып келгендер, мысалы мен қанша адамға барып келдім, ініңе барасың бір жылын жоғалтып аласың десе, неге? Бізге әскерге үлкен реформа керек, кәдімгідей үлкен реформа керек. Иә, әскерде міндетті түрде жаңағы дедовщина деген нәрсе болады, ол барлық жерде бар, бірақ кейбір кезде біздікілер жаңағыдай бір жабайылық танытып кетеді. Асыра сілтеп жібереді. Иә, шашал десе бас алып кетеді да, кейбірлер оған шыдамайды. Сосын қазір мысалға жаңағы әскер пунктында әскерге барғың келе ма, барғың келмей ма деп сұрақ қояды. Кейбір жігіттер намыстанады да, барғысы келмесе де барамын деп. Өткен ана біраз адам тұрады, ол бір психологиялық не ғой, қысым ғой. Сосын ана бармаймын десе бір еркек болмай қаламын деп көрінеді да, сосын жоқ, мен барамын деген сияқты айтады. Ал егер де сен сұрады, мен бармаймын, мен барғым келмейді десең, олардың бір шешімі өзгеруі мүмкін. Өйткені сенің құлшынысың жоқ ол жаққа қарай. Сенің мысалға бізде әскери билетті көптеген жұмысқа қажет етеді ғой. Сондықтан сол әскери билетке бола баратындар бар. Мысалы барып келем, әскери билетімді аламын, сосын органдарға жұмысқа кіремін, болмаса контрактпен ары қарай кетемін, болмаса күзетші боламын, болмаса тағы бір нәрсе істеймін деген сияқты. Сондай бір нәрселерді жасайды. Бірақ әскерде болып жатқан нәрсе ішін зерттеу керек сияқты. Қандай заттар сатып алынып жатыр, қандай тамақ беріліп жатыр,
ол жақта командирлер не істеп жатыр? Ол жақта мықты-мықты азаматтар бар, кәдімгідей жұмыс істеп, жан беріп, сол солдаттар үшін бір әкесіндей, ағасындай болып жатқан, баяғыда біздің әкелеріміз әскерге барып еркек болып келеміз, дос тауып келеміз деп ше, таяқ жейміз дейді. Өзімізде кейін не болғаннан кейін ұрамыз біреулерді, бірақ бет түбіне жетпейміз дейді де. Мысалы, масқара ғой, бәрін жинап қойып, табуреткімен ұрып шығу, түн ортасына оятып, басқа бірдеңе қылу деген сияқты, андай қатты бір неғып кетеді де, өлімге дейін апаратындай біреулер бар, шыдайды біреулер, шыдамайды. Бізде военкоматта да былайынша психологтар әйтеуір көп, 20 адам тез-тез соған қолын қойып, годин, не годин, годин, жарайды, жарамайды, жарайды, жарамайды деп жіберсе болды деген секілді қарайды кейбір мамандар сол жақта отырған. Сондықтан жақсы бір жанашыйтын мамандарды қою керек ол жаққа ше. Шын ғой, осы соңғы 6 айда қанша адам қайтыс болды? Оның есебін бермейді. Елордадағы 8-ші қабаттан құлайын деп тұрған кішкентай баланы құтқарып қалған осы біздің жерлестеріміз бар. Одан кеше тағы нақты енді қай жерде болғанын ұмытып отырмын, бірақ суға кетіп бара жатқан кішкентай екі баланы құтқарып алған бір өте жас тәртіп сақшысы бар. Енді бұл екеуінде алатын болсақ, шақырып алғанда біреуіне сағат, біреуіне фонарик дейді ғой, енді шам подарить еткен, сыйлыққа берген. Енді ойлаймын, бұл жерде бір емес екі кішкентай өмірді құтқарып тұрған адамға енді үкіметтің міне деп бар аямай берген сол шам болатын болса, немесе бір өзінің өмірі қиып кішкентай баланы құтқарып қалған адамға өзінің алғыс ретінде, халықтың бір ықылас ретінде сағат беретін болса, сонан соң осы Жамбыл облысында Таразда үлкен жарылыс болды. Сол кезде алдыңғы шепте болған жаңағы өрт сөндірушілер бар, өзінің өмірін қиып, ең басы осы халық аман болсын, осы жерде тұрғындар аман болсын деп өзінің өмірін сарапқа салып, оттың ортасына кіріп өшіріп жатқан адам бар. Тіпті тірілей өртеніп кеткен жандар бар, солардың отбасына бір көмектеп, өзіңіз де білесіз, 500 мың, 700 мың теңге сондай беріп отыр. Сонда бір үйді асырап жатқан азамат бар. Жалпы қазақтың бір нар тұлғалы азаматтарының бір құнын 500 мың теңгеге сағатқа, шамға балап тұрғаннан кейін кім жаңа әскерге барғысы келеді, кім өрт сөндіруші болғысы келеді деген сияқты ғой. Енді осыны да бір түбін зерттеп, жалпы проблеманы емес, проблеманы неден туындап жатқанын зерттейтін болса, сол кезде барып шешілетін сияқты. Бізде ана сол Нұрсұлтан қаласындағы бүлдіршінді құтқарған жігітке пәтер берген, сөйтіп жаңа әлеуметтік желіге салған ғой. Ресейдің порталдарына, сөйтсе Ресейдің комментаторларын оқығам астында. Мәссаған Қазақстан шынымен мықты ел екен, өздерінің азаматтарын бағалайды екен, бізде бір грамотамен, бір немен құтылады ғой, жаңағы сағатпен құтылады ғой деп жазған комментарий. Сол нәрсені біз де қайтып жасап тұрмыз ғой енді. Енді мақсат бізде өткен аптада үлкен бір жаңалық болған, ол референдум. Ол референдум, бүкіл жалпы ұлттық, жалпы халықтық референдум, жаңа Қазақстанның екінші қадамы. Сондықтан енді қазір студия қонағымызды шақырып, сол төңіректе әңгіме өрбітсек, қалай қарайсың? Қадірменді көрермен, ендеше қонақжай төрімізге жайғасқан мейманымызбен таныстырып өтейін. Партиялық емес бақылау орталығы Республикалық қоғамдық бірлестігінің Қызылорда облысы бойынша филиалының төрағасы Жандос Түсмағанбетов. Жеке, студиямызға қош келдіңіз. Қош келдік. Өзіңіз білесіз, емін-еркін форматта, бірақ енді бір сізге бір үлкен бір жауапкершілікті бір жұмыс бұйырған екен осы референдумның кезінде. Жалпы бүкіл енді халық болып бірнеше бір ай, анығы бір ай дайындалдық, ақпараттық насихаттық топ жұмыс жасады. Одан кейін сайлау процесі жүрді, өзіміз барып қатыстық, өз үлесімізді қостық, пікірімізді, даусымызды бердік. Енді сол енді жаңағы сол әрекеттің арасында екінші жұмыс бар ғой, бақылау деген, соның заңды өтуі. Жалпы өзіңіздің референдумға деген қарым қатынасыңыз қалай, сол жайлы шамалы айтып өтсеңіз. Рахмет. Алғысын білдіремін осында студияға шақырып, емін еркін форматта ашық айтуға дайынбыз. Енді жалпы бұған дейін бұл менің өмірімде алғашқы науқан емес. 2005 жылдан бастап президент сайлаулары, одан кейін парламент, жергілікті мәслихаттардың депутаттары, одан алды кешегі 2021 жылғы ауыл әкімдерінің сайлауы, мына бүгін енді кешегі өткен референдумның үлкен науқанға қатысып келе жатырмыз. Яғни біздің жұмысымыз, бағытымыз осы өтіп жатқан науқанның, яғни ашық, әділ заң аясында өтуін бақылау жасау және мониторинг жұмыстарын жүргізу. Енді өздеріңіз білесіздер, 2021 жылы республикада үлкен осындай
партиялық емес бақылау орталық құрылды. Республикалық қоғамдық бірлестігі барлық 17 өңірде өзінің филиалдары бар. Сонымен бұған дейін біздің әріптестеріміз осы бастама көтеріп, үлкен осындай салада жүргеннен кейін азамат қоғамда жүрген өкілдердің басын біріктіріп, осындай үлкен айтқан кезде жүйе қалыптасты. Енді біздің қатарымызға көптеген осы өңірдегі азамат қоғам өкілдері де атсалысып, бізде осындай үлкен науқаннан тыс қалмай, бізде үлесімізді қосайық деген ниетпен олар да біздің қатарымызға қазір қосылып жатыр. Кешегі енді референдум аясында жалпы енді облыста 373 сайлау учаскесі бар. Яғни оның 345-і ол ашық учаске. Облыс бойынша және Қызылорда қаласында жалпы аудандар бәрін қосқан кезде біздің қатарымызға кеше 3800-ден астам біздің байқаушылар белсене қатысты. Яғни әрбір учаскеде 10 адамнан байқаушыдан қамту мүмкіндігі болды бізде. Енді оларға келетін болсақ, енді бұлардың барлығы бұған дейінгі үлкен науқаннан өткендер, азамат қоғам өкілдері, оның ішінде жаңағы ұстанымдары бөлек, жаңағы сонымен қатар түрлі саланың өкілдері, зейнет жастағы азаматтар да бар, жастардың қатары өте көп. Осындай азаматтан құралған біздің тәуелсіз бақылаушыларымыз бар айтқан кезде. Олардың миссиясы бұған дейін біз олардың қатарымызға енді қосылып жатқандар да бар ғой, жаңа айтып келатырмын ғой. Сондықтан біз олардың барлығын арнайы оқыттық. Мынау Жаңақорғаннан бастап Аралға дейін Қызылорда қаласында осы бақылаушылардың негізгі функциялары, міндеттері, құқықтары жөнінде олардың бәрі арнайы оқудан өтіп, кеше осы референдумда барысын бақылады. Біз әрбір 2 сағат сайын жаңағы әрбір учаскеде болып жатқан ахуалды зерделеп отырдық. Қандай заң бұзушылықтар орын алып жатыр ма? Жаңағы қандай жағдай ситуация? Сайлау референдум комиссияларының әрекеттері? Осы жалпы процесті бақылауға мүмкіндік болды. Сондықтан біз енді кешегі әрбір 2 сағат сайын барлығын бақылап, қадағалап отырдық. Жалпы біз өз қорытындымызды бердік. Яғни кешегі заңның аясында өткен жөнінде, жаңа ешқандай заң бұзушылықтар орын алмаған жөнінде. Егер де орын алған жөнінде жаңағы фактілер болатын болса, кезген азаматтар дәлелді дәйектермен жаңағы ұсынуға болады, және сотқа талап арыз беруге де болатын жөнінде біз бұған дейін айтып келе жатырмыз. Сондықтан ондай ешқандай жаңағы фактілер орын алған жоқ. Яғни кешегі өңірдегі референдумның ашық және әділ өтуге негіз бар. Сосын кейбір енді бұған дейін өздеріңіз әлеуметтік желіде көріп отырсыздар ғой, топтасы отбасылық ұжымдық жаңағы келу жыл соңында осы 2 жылда көп осындай дәстүрге айналып келе жатыр. Сондықтан әрбір ұжым, әрбір отбасы, әрбір жаңағы азамат жаңағы осындай үлкен саяси науқанға қатысқан жөнінде әлеуметтік желіге өзінің парақшаларын жүктеп жатты. Сол арқылы да байқауға болады. Ауылдық елді мекендегі тұрғындар өте белсенді келді. Біз әрбір жаңа айтып отырмын ғой, фотолардан, видеодан көрсек өзгеше көп келді. Мүмкін ол жаңағы ауа райға байланысты, иә, бұған дейін енді оған да қарайды ғой жалпы енді. Сонымен қатар басқаша атмосфера болды, яғни барлығы бір праздник келген кезде, мереке келген кезде түрлі форматтар, иә, бауырсақ пати ұйымдастырып жатты, кейін азаматтарға сый сияпаттар жасап жатты, түрлі шаралар, ән, би деген сияқты осындай жаңағы форматта өткеннен кейін мүмкін халықтың да жаңағы көзқарасы өзгерген болар. Халықтың келуі жақсы болды. Бақылаушылар барып отырды, қарайды. Енді бір құқық бұзушылық, енді ондай қатты орын алмады деп отырсыз ғой енді. Былайша ол бір қуантарлық жағдай да, өйткені көп кезде сайлаудан кейін шу өте көп, бірақ бұл сайлаудан кейін бір ондай қатты бір шу болып, бір айқай шу көтерген адамдарды көре қоймадық. Дегенмен де республика бойынша біздің облыстың белсенділігі қалай? Енді кешегі қорытындыға сәйкес өздеріңізге барлығыңызға белгілі ғой, Түркістан облысынан кейін біздің облыс, яғни өңір екінші орында халықтың келуі бойынша. Жаңа оны жоғарыда мен айтып өттім. Сондықтан мүмкін ол ұйымдастыру жұмыстарына да байланысты шығар. Халықтың келуі, жаңа топтасып ұжымдық отбасымен келу сондай бір үлкен әсер қалдырды. Сонымен қатар жаңағы
Сол екі облысқа жаңа Қазақстан қатты керек болған шығар басқа облыстарға қарағанда. Мүмкін біз халықтың да белсенділігі сол жаңа Қазақстан форматына жаңаға өтуге не қалғанша енді ат салсамыз тезірек енді енек деген осында бір ой болған шығар. Бірақ халық өте не болды? Енді өзіңіздің түсінігіңіз қалай жаңа Қазақстан деген кезде? Біз енді айтып отырмыз жан-жаққа енді не слоган болып кетті ғой енді. Өзіңіздің қалай қабылдайсыз жаңа Қазақстан деген түсінікті? Жалпы енді жаңа Қазақстанды енді көп жағдайда жиі пайдаланатын болдық қой осы қазір осы сөзді. Әрбір жиындарда, әрбір шараларда енді жаңа формат, қалыптасқан стереотиптердің бәрі бұзылуы, еркін формат, ашық, жариялық принципте, халықтың сенімі, осындай жаңа халықтың жалпы жаңа несі тұрақсыз жаңағы тұрақты қабылдауы болу қажет. Енді халық көп жағдайда енді бұған дейін де мемлекеттік мекемелердің жаңа ашық еместігі, басшылардың немқұрайлығы, сенімсіздігі осындай жаңағы айтып келді, бұл жүйе біртін деп енді жойылып жатыр былай айтқан кезде. Сондықтан қазір кез келген азаматтар әрбір жаңа мемлекеттік орындардың есігін жағалаудың қажеті жоқ. Әрқайсысы жаңа көзі ашық болса, көкірегі ояу болса, өзінің шағымдарын, ұсыныстарын, сұрауларын жаңағы электронды үкімет порталы арқылы, е-өтініштер арқылы жіберуге жолдауға болады. Сонымен қатар кешегі айтып жатсыз ғой жаңағы үлкен бір шағым болған жоқ деп жаңа референдум барысында. Енді біз жалпы Еуропада дамушы мемлекеттерде жалпы байқаушылардың жаңа ролі басқаша мүлдем зерттедік қой бұған дейін. Біз енді осы жұмыста жүргеннен кейін басқа тәжірибелерді қарадық, әлемде не болып жатыр, форматы қандай деген сияқты. Жалпы бізде арандатушы топтар көп қой енді былай айтқан кезде. Олар біреудің арандатуына ереді, бірақ не үшін еріп жүргенін, не үшін жасап жүргенін ол кейіннен ойланады. Яғни ол тесті бір жаңа жазасын болмаса әкімшілік бір шараға тартылған кезде. Сондықтан халықаралық конвенцияларда, біздің заңдарда да айқындалып көрсетілген байқаушылардың құқықтары, міндеттері бар. Біз сол процесс егер заң бұзушылықтар орын алды ма, яғни дереу оны жаңағы фиксация жасап, фото, видеомен соны дәлел ретінде жасап, актілеп, оған куәгер тартып, соны рәсімдеп, сол күндері қандай сайлау болмасын, болмаса қандай шара болмасын, соттар да, прокурорлар да кезекшілер болады. Сол кезде оны дәлелді жаңағы фактілерді ұсыну арқылы сотқа шағымдана алады. А бізде қандай? Көп жағдайда әркім өзіне ұпай жинау үшін жаңағы әлеуметтік желіге жүктейді. Осында орын алды, оның жаңағы бірақ сол сайлаудың нәтижелерін әсер ете ма, етпей ма, әлде басқа да жаңағы келеңсіз жағдайлар болады. Сондай арқылы біз екеуін айыра білмей жүрміз былай айтқан кезде. Сондықтан бізде қазіргі байқаушылар айтып жатырмын, қандай факті болмасын, біз сол процесті бұзбай барлығын фиксация жасаңыздар, кейіннен оны жаңағы талдаймыз, талқылаймыз. Егер де шын мәнінде заң бұзушылықтар орын алатын болса, онда сотқа жүгінуге болады, біздің құқығымыз бар деген сияқты. Осындай құқықтық жағынан біз жаңағы демократиялық жаңағы немізді, принциптерімізді пайдалануымыз қажетпіз. Ал жаңағы бірденен оны әлеуметтік желіге салып, болмаса жаңағы өздеріне ұпай жинап, арандатып, оған біреу қосылып, ол жұмыс болмайды. Ол былай айтқан кезде құқықтық сауатсыздыққа әкеліп соғады. Енді кешегі референдумда бір қуантарлығы, бір ешкім бір мекеменің айдауымен барған жоқ. Енді барлығы өзінің еркімен. Бұрындары мысалы бір мекемеге талап қойылатын еді, мысалға осындай барып дауыс берулерің керек деген сияқты. Ол кеше ондай ешқандай талап та қойылған жоқ. Бірақ халық барды, халық өте белсенді болды. Енді бұл да жаңа Қазақстанның бір нышаны шығар дейміз. Енді айтпағым бұл емес, жастарға келейікші. Енді бұрынғы Қазақстан деп айта берейік та, бұрынғы Қазақстанда жастар көбінесе талантты жастар тасада қалып қоятын. Өйткені билік басында десек те болмаса бір өте жауапты салаларда бір үлкен кісілер отырады да, бірақ жаңа идеясы бар, жаңа ойлары бар, жаңа бір үлкен талпынысы бар жастар ол жаққа бара алмайды. Бір жете алмай жастарға көбінесе бүйтіп бір шеңбер қойып қоятын.
Енді жаңа Қазақстанда бір жаңа жастар пайда бола ма? Сіздің ойыңызша. Қалай ойлайсыз? Өте ауқымды сұрақ. Енді бұл әр адамның өзіне байланысты ғой, былай айтқан кезде. Қазір мысалы көп жағдайда енді менің ортам бар, әріптестеріміз бар, араласып жүрген жастар бар. Мен жиі сұрақ қоямын. Жаңаға еліміздегі үлкен оқу орындарында оқисыздар. Ете мамандық алып, диплом аласыздар, әр маман иесі атанасыздар. Жалпы мемлекетке, қызметке талпыныс қанда деген кезде көп жағдайда енді көбісі енді 50-50 десек болады енді. Біреу я мен барым келеді, мемлекеттік қызметте ұстаным бар деген сияқты. А екінші өкінішке орай жеке өзінің кәсібімен айналысқысы келеді. Болмаса жеке жаңағы компанияларда жұмыс жасауды жөн көреді. Оған енді неге себеп деп сұрайтын болсақ, яғни біріншіден мемлекеттік қызметте жаңағы жалақының аздығы, сосын бар бір көптеген барьердің бары, иә, өзінің пікірін ашық, болмаса қоғамдық ортада өзін ем-еркін ұстамау, осындай шамалы кішкене кедергілер барын айтады. Яғни ол батқан кезде бар нәрсе. Сондықтан бірақ жыл сайын енді өткен жылда осы бір жылдың көлемі болды, мемлекеттік қызметкерлердің жалақысы өсті. Мүмкін жастардың легі қатары қосылар, бірақ көп жағдайда енді жаңағы жастардың ұмтылысы 50-50. Сонымен қатар енді көп жағдайда қазір білесіздер ғой, мынау әлеуметтік желілерде өз бизнесіңізді ашу, жаңағы сенсмейт. Иә, түрлі жаңағы айтыр. Алып сатарлық, иә, болмаса бір жаңағы жалпы қызмет көрсету саласына жақсы дамып жатыр. Соны айтуымыз керек біз. Ол жаңағы азынан кешкен 8 сағат отырып бір жерде жаңағы бір айлыққа отырудың қажеті жоқ. Қазір егер ол адамның, ол жастың әлеуеті болатын болса, мейлі оның жаңағы диплом болмаса да кез келген форматта жұмыс жасауға болады. Оған заң да, қоғам да байтқанда ашық, дайын, жаңағы ешқандай кедергілер жоқ деп ойлаймын. Мәселен, мысалы бұрында аспашы, иә, мамандықтары біз бір ондай қатты бір не алған жоқпыз, жаңағы кәсіби мамандардың қатарында санаған жоқпыз. Шаштараздың өзі, сәндік косметика, жалпы білесіздер, қазір арт индустрия үлкен дамып жатыр ғой. Қазіргі кезде мысалы әйел азаматтарда деген жаңағы қаншама мыңдаған жаңағы ай сайын жұмсайды сән салондарына, мәселен, қазіргі азаматтарында ас ішудің өзі қазір, отбасылық тамақтанудың өзі қазір мәдениет қалыптасып келе жатыр. Демалыс күндері болмаса әрбір мерекелер тойлаудың өзі кішігірім жаңағы кафеде тойласа да вот сондай мәдениет өзі бізде байқалып келе жатыр. Сондықтан талғам өте жоғары. Мысалы жаңағы бұрын жаңағы екі түрлі жаңағы пирогты білетін болса, қазір мыңдаған түрі бар. Және сапасы да бөлінеді. Иә, ол жаңағы оригинал, не оригинал деген сияқты. Сондықтан қазір осы техникалық, кәсіптік, оның ішінде аспашы, жаңағы нелерге өте мән беріп келе жатыр. Оған бір арнайы, бір үлкен академия болмаса, докторантура оқудың қажеті жоқ. Сондықтан әр адамның жаңағы шеберлігіне, іскерлігіне байланысты деп ойлаймын. Баяғыда бір андай сондай бір мемлекеттік қызметке ұмтылу бір престиж еді ғой. Мысалы, болмаса бір юрист болу, болмаса бір мұнай компаниясында жұмыс жасау. Қазір ол шекаралар бір орысша айтады ғой, жаңағы шайылып кеткен сияқты да, ол шекаралар. Қазір жаңа өзіңіз айтқандай мастерлер керек та бізге, өз ісінің нақты мамандары. Енді жаке, референдумнан кейін жаңа енді көп Нұртөре Жүсіп ағамызды әзілдеп отырып, 5 теңге не болады десе, 5 теңге алып тұрады деген сияқты. Біз референдумнан кейін енді не күтеміз, не болады, қалай ойлайсыз? Қандай нақты қадамдар жасалып жатыр қазір? Енді жалпы білесіздер ғой, ата заңымызға үштен бір бөлігіне өзгерістер едәуір енгізілді, халық оны қолдады. Енді мен ойлаймын, адам жаңағы мемлекетпен бірге азаматтарды өзгеру керек сияқты. Кішкене біз жаңағы өзіміздің ықпалымыз көрсетуіміз керек. Баяғы қалыптасқан жүйені бірде бұзуымыз керекпіз. Оған да бірде бір себеп болатын халық. Сондықтан егер біз құқықтық мәдениетіміз болса, жаңағы талапты дұрыстап заңмен жеткізсек, онда
өзгерге толук мүмкүнчүлүк бар. Энди ул жалпы атазамыздын кай баптын кандай өзгөрүш болотун өзүңүз билесиздер, окудуңуздар, өзүңүз кеше референдумга катышып, кажеттүү нускасын тандап добуш берген чыгарсыздар, э? Сонтан көп жагдайда халык колдойтундугун жеткизип жатыр го, өзгөрүштөр болотундугун. Энди халык бираз нерсени күтөт. Сонтан бизде күтөбүз, үнүмүздү косабыз, мемлекеттин ар карай экинчи тынысына, экинчи жанага дамууна ар азамат өзүнүн үлөсүн кошо кажет. Ал жаш болсун, орто жаштагы азамат болсун, үлкен киши болсун. Сонтан баарынша айтор жанага бир-бирибизди демеп, колдоп, көмөктөшүү кажетпиз. Сонтан бираз нерсе өзгөрөт деп ойлойм. Тамаша. Ону энди байкап да келе жатырбыз го. Кичине-кичине жалпы көрүнүс бул катта бир болмаса да, бирок нелер бар, жалпы козголос бар. Неларым сурам айтады го. Адам үшін бір қадам, адамзат үшін мың қадам деп ана айға түскен кезде. Сол секілді бізде де жалпы бір адам үшін бәлкім бір дауыс берген кезде бір кішкентай бір белгіше шығар, бірақ Қазақстан үшін үлкен өзгеріс. Сондықтан солай қабылдайық. Енді мен де сенем, халық та сенеді. Енді көп жағдайда біз халықтың кеше ортасында бір айдың көлемінде болдық қой енді. Насихат қанша жұмыстар жүрді. Қоғамда жүрген әрбір азамат жете түсіндірді халыққа. Оның ішінде зиялы қауым өкілдеріміз, ғалымдар да бар, әнші де бар, мәдениет саласының өкілдері бар, өнер де бар, спорт та бар. Барлық осы азаматтар өзінің аудиторияларында, өздерінің ортасында жалпы түсіндірді. Бірақ көп жағдайдан оған кәсіпкерлер шығып жатыр, ақпарат тақталарына ілінгенменен халқын оқып түсіне бермейді. Сондықтан халықтың тілінде жетік түсіндірді, халық енді оны қолдады деп мен ойлаймын. Сондықтан өзгерістерді күтеміз, сенеміз. Енді сұхбат барысында біраз нәрсе айтылды. Енді жаңа Қазақстанның бір аптасын бір бағдарламаға сыйғызу өте қиын, дегенмен де барлығын қамтыдық деген ойдамыз. Жәке, студиямызға келіп уақыт бөліп осындай маңызды-маңызды мағлұматтарын бөліскеніңізге алғыс айтамыз. Жасап жатқан жұмысыңызға береке берсін, табыс тілеймін. Қадірменді көрермен, осымен бүгінгі шығарылымды тәмамдаймыз. Келесі жексенбіде жолыққанша, көріскенше күн жақсы, аман болайық, бар болайық.